nurga tolsun mağayım. Ar mısın uşkuduktuk bağırlarım. Sayalar üskin terek bir butağın. Hürmetli ustazlar, okuşlar, kadirli konaklar, ata analar. Bugün nomere 4-cü sandı mektemizde ülken jıyın saltanatlı mereke. Mine bugün mektemimizden 2011'den en soğuk kumrağı soğulğalı tür. Köngülderinde kubajı, közderinde kuanşpen soğuk kumrağı önün mestuge asıgıp tırgan bütürüşü tüleklerimizde ortağa şağıramız. Ortağa 9-cı asınıp жетекшісі Абилова Айсана апаймен тілектерді шақырамыз. 9-ші А сыныбы. Келіңіздер. Сынып жетекшісі Абилова Айсана апаймен бірге. Қошеметтеп. Son kongru merkezinin birinciden aşk deyip jarayalayımız.
Her bir salavatlı azamat bu günde bir yerekşe atap ötetini belgili. Sebebi her bir salavatlı da salavatlı azamattın jüreginde mängi kalatın kündün biri boldu. Mineki beyl mektebimizde 47 okuşumuzda bilimnin keyingi baskışına attandırgalı oturmuz. Demek bu bilimnin keyingi baskışı degenimiz aldığımızda hali belestir var degen söz bolup esepterinet. Mineki bu okuşularga bilimnin keyingi baskışında bir önegeli de bir kelecekke salavatlı savatlı azamat bolup jetilüüne ülken tilek bildiremiz. Sat sapar tilemiz. Bul kün bugünkü bitirüüşlerimizdin jüreginde mängi kalat dep esepteymin. Sebebi mineki jakında memleketimizdin 20 жылдык егемендик тойун атап өтпөкчү отурмуз. Жана ошол жылы мектебибиздин ачылганына 40 жыл толады. Ону менен бирге бил агыйык ахынымыз мектебибиздин аты коюлган Өмүрзак Кожамуратовдун 75 жылдык тою атап өтүлдү. Мынакей 3 үлкен ири дата болатын болсо, сонун бирөө бүгүнкү мына 47 окуучумуздун мектеп табалдырыгын аттап билимдин кийинки баскычына жол алган күнү. Урматтуу ата-аналар, урматтуу устаздар, ошо балдардын келечеги жаркын болуу үчүн мынакей 9 жыл эмгек эттик. Билесиздер, билим ийне менен кудук казган менен бирдей. Ошо балдардын ар күнгү сабагы, ар күнгү сабакка катнашуу, тазалыгы, тартибы бирде бир күн, бирде бир саат, бирде бир мүнөт көзүбүздүн алдымыздан болмаса бир жанагы этворумуздан дейбиз өзбекчилеп айтканда бир четте калып көргөн жок. Ошо балдардын билими үчүн, ошо балдардын ден саулугу үчүн, ошо балдардын жакын келечеги үчүн кызмет этти. Мына ошо кызмет эткен ата-аналарга, устаздарга үлкен алгысымды билдирем. Өткөндө ошо 9-чу сынып окуучуларынын ар бирөөнүн жануясына барып устаздарыбыз ата-аналар менен маслагаттарда айтылган эситкен жакшы сөздөрүңүздү өмүрлөрүңүзгө азык этиңиздер. Сонымен бірге осы жылы мектебімізде тағы бір өнегелі іс болды. Хабарларыңыз бар. Өзі қай уақытта да тұлпар қорын тай басар демекші. Сондай бір мектебімізде өнегелі іс болды дейтін жерім. Бізде зейнетке шыққан құрметті асыл ұстаздарымыз өзінің шәкірттеріне орындарын тапсырып келешекке ұрпақ тәрбиелеуді өзінен кейінгі шәкірттеріне тапсырып орындарын босатып берді. Бұның өзі де бір үлкен ерлік іс деп айтуға болады. Мінекей осы асыл ұстаздарымызға да алды 40 жыл еңбек еткен кәсіподақ ұйымының атынан сыйлықтарымыз бар. Салтанатты түрде бүгін сол оқытушыларымызды шығарып саламыз деп белгілеп отырмыз. Бұл да бір бүгінгі соң қоңырау мерекесінде бір аталып өтетін, бұл да бір тақырып болып есептелінеді. Тағы да бір айтайын деген хабарымыз, мінекей білесіздер, ауданымызда Қанарбай ата фонды ұйымдастырылған. Мінекей сол Қанарбай ата фондынан
Anarbeta stipendiyası kazır sol fondtın müşeleri gelip amanat edip tapsırıp kettim mineki. Kanarbeta stipendiyası Nurtanova Gülsünay 8 sınıf okuşusuna berilgen mineki. Odan keyin ikincisi Kanarbeta stipendiyasının nesi Jan Ahmetova Nurzinaga 8 sınıf mineki. Bul da bir avtanımızın bilimge degen közkarası dep bol közkarası dep esepterinet. Mineki osu Kanarbeta fondun uyumdastırgan azamattarga da ülken algısımızdı bildiremiz. Ne deyimiz endi? Bir ar bir azamat bul mikrofonu koluna alıp kişi gana kolumen terbiyeli ösürgen oğuşların çıkarıp salgan kezlerde kanday da bir adam da bir başkaca bir sezim bula degen sol sezimin esim bak köp sözlerim kalıp kezip jatkan usayt. Ne deyimiz baldarımızga? Baldarımız bakıttı olsun, denderi sağ olsun, ülkenin azamat olsun. En bası ustazlarına aytkan her bir sözlerini estiğinizden çıkarmanızlar. Dinleriniz sağ olsun. Rahmet tıңдағандарыңызға. Ұшыруыда. Біздің мектеп қаладағы ең үлгілі,
ең үлкен, ең тәртіпті мектептердің бірі болып келе жатыр. Біздің мектебімізде бірқанша істер, тәрбие істер жұмыстары өткеріліп, аудан көлемінде, республика көлемінде көрініп жатыр. Мен жас шәкірттеріме алдағы емтиханды 4-5 пенен, тәртіп пенен өткеруге тілектестік білдіремін. Ата-аналар, ұшырып отқан шәкірттеріміздің сау-саламаттығын, денсаулығын, өмірде аңсаған армандарына жетуіне тілектестік білдіремін. Менің жас шәкірттерім алға қойған мақсаттарды жақсы орындап, ертең келешекте аңсаған оқу орындарына түсіп, біздің мектептің түлегі екендігін көрсете алады деп кәміл сенім білдіремін. Ата-аналарға, оқушыларыма тағы бір рет айтамын, сәт сапар тілеймін мен бар әлемде, жаңа бақыт, жаңа жыр. Мінекей сендер кемел ұрпақсыңдар, осы ұрпақтарымыз, кемел ұрпақтарымыз бұдан да бетер кемелдене берсін дейміз. Соныменен бірге мектебімізде озат 5 пенен бітірген оқушыларға мақтау жарлығыменен мадақтамақтамын. 9-шы А сынып оқушысы, 9-шы А сынып оқушысы Мүслімова Райхан мектепте озат оқу үшін алғыс хатпенен марапатталады. Мектеп әкімшілігі атынан марапатталады.
мектептин жалпы ұстаздары, аяулы ата-аналар, мінекей бүлдіршін шәкірттер. Бүгінгі соңғы қоңырау кеші барлығыңызға құтты болсын. Мына кеше ғана 9 жыл алдын осы Алтынай мектебіне кіріп келген шәкірттер бүгін өмірге адым қою қарсаңында тұрекесіңдер, сапарларың байсалды болсын демекпін. Егемендік еліміздің жалпы өсіп өркендеуіне және түрлі салаларында түрлі мамандықтардың озат иесі болуларыңа тілектестік білдіремін. Және де тек қана оқуды бұлмен шектелмей, болашақта бұдан да оқуларыңды жалғастырып, үкіметімізге өз сүбелі үлестеріңді қоса білесіңдер деген ниет білдіреміз. Рахмет апай. Және де міне бүгін көп деген ата-аналар балаларын соңғы қоңырау мерекесіне келіп отыр. Олар келешекке зор үмітпен қарайды. Білеміз, еңбек парқымыз, үлкенді сыйлау салтымыз, қадірлі ата-аналар, құрметпен әрбір қартымыз. Ендігі құттықтау сөз кезегін 9-ші А сынып ата-аналары атынан Шүкірбаев Ақназар атаға береміз. Назаров Шүкірбаевым өрем. Жақсы. Жағылмайтын жақсы болмайды, сүрінбейтін тұяқ болмайды деді ғой. Енді ата-аналарым не кейді. Қымбатты балаларым бүгінгі мектеп бітіріп атқан. Сендер мінекі енді ата-ананың еркелігінен де мектеп беретін тәртіптен де бұдан шығып енді өз алдарыңа өздерің қадамдарыңды өздерің мік басатын азаматтар болып жетсіп отырсыңдар. Осы қадамдарың құтты болсын. Мінекей жаңа мектебімізге 40 жыл болды деп отыр едім. Осы мектеп сендерді 9 жыл тәрбиелеп өсірді. Өз 20 жыл болып қалды, 20 жылға жетіп қалды енді. Асып кеткен екен 20 жылдан. Сонда да әлі мектепте отырып жүргенім жоқ. Е. Осы мектепте бір жиналыс болса, не болса, қолға барсам, өзім оқыған мектепке бармай кетпеймін. Бірінші сол жерге барамыз, е. Бұл мектептің бұл құдіреттілігі деп ойлаймын мен. Бірақ біз оқыған мектеп мынадай мектеп емес еді, е. Төбесінен жаңа қоян сүйек салынған, еденінде пол жоқ, төбесінен жағы ыс тамшылап тұрады. Сендер ыс дегеніңде не екенін білмейсіңдер ғой. Оны біздер білеміз, от жаққан, е. Сол кезде мынау аяқ киім де жоқ қой. Ағайлар кезек-кезек анау терден істеген жаңа аяқ киім болады, соны шешіп аяғымызды жылтып алып оқитын екен. Ал енді бізге мынандай мектеп құрып берген, осындай бақытты өмірге жеткерген біздің мына үкіметімізге, президентімізге шын жүректен алғыс айтуға рұқсат етіңіздер. Бұндай бақытты заман бұрында соңды болмаған енді. Енді осы бақытты заманның сендер жалғастырушысыңдар. Осы заманды мына мектепті бұдан да былай көркейте деп сендерге сенім білдіремін. Қадамдарың сәтті болсын, өмірлерің бақытты болсын. Енді сонымен бірге бір өлең оқып берейін сендерге. Мына жас балаларға келешегіне бір өнеге болсын деп оқып жатырмын. Ұшырмасам қиялықсын көнеге, мен еліме айталамын ба өнеге. Өсиетте ұлағатта көнеде, іздемесең қыран қайтып келеме. Іздеп тауып жаңғыртамын көнені, қандай құнды баласағының өлеңі, сияқтанып тәрбиенің тереңі, азыл сөзі жол көрсетіп береді. Ескі сөзді жаңғыртамын жаңалап, бақытымның бастауына бағалап, көнелердің көзіменен қарасам, көрінгендей сезінемін баралап, маған қымбат өсиет өткеннің,
Sezim budan jıparisin köktemnin bir bolup şölürgegen kepterdin möldürdetip möldür sıldı jetkerdim. Bunu men balalarga aytıp atkanım, balalar endi kazirgi waqtta biz mına kompüterge, televizyonege berdip ketip osı kitap okumaydın boldık. Baylıktın en kımbatlı kitap degen. Sonuqtan sender kelecekte kitapty köbürek okuñdar, kanja köp oksañdar halıqqa sonja köp paydaların tiyendigin bilemin. Bak durumda. Marapattaladı.
Kıymetli ustazlar, kıymetli şakırtlar. Bugün 25 mamır, bärimizge ülken mereke, merekelerimiz ben. Kıymetli okuşlar, sizler mektebimizden uyasın, yani uyalarınızda tastap, joğarga kalktap, ışıp ketip baratsızlar. Mektebimizden arkaşanda abroyun saktap, joğarı oku orındarına tüsüp, şarttay verimizler. Мектебімізде жақында ғана зейнеткер атанып, осы шәкірттерге талмай білім берген ұстаздарымыз бар. Осы ұстаздарды кәсіподақ ұйымы атынан құттықтамақшымын. Нөмірі 4-ші мектептің орыс тілі оқытушысы талмай 40 жыл еңбек еткен ұстазымыз Қаппарова Рахила апайды мектеп әкімшілігі атынан және кәсіподақ ұйымы атынан марапатталады. Ортаға шақырамыз Рахила апай. Kutirip halkımızın
лебіздерін білдірмекші. 9-шы А сынып алғашқы ұстазы Омарова Пендеш апай және 9-шы Б сынып оқушыларының алғашқы ұстазы Өтегенова Күләш апайларды ортаға шақырып, жылы лебіздерін естісек дейміз. Өнер сыйын. Бүлдіруші тілектеріміздің орындауында
Thank you.